Ал Жамбыл облысында дау шыққан аурухананың басшылық құрамы тегіз жұмыстан қуылды. Тексеру жүргізген арнайы комиссия екі дәрігердің жария қылған дерегін растап отыр. Сол олқылықтардың негізінде үш бірдей лауазым иесі жұмыстан босатылған. Жол берілген бұзушылықтар үшін аурухананың бас дәрігерінің міндетін атқарушысы, және де бас дәрігерінің емдеу ісі жөніндегі орынбасары, және бас есепші қызметтерінен босатылды. Бұл орайда мынау Шойбекова мен Мұқаеваның жаңағы жақын туыстығы да анықталды. Соңғы екеудің бір-біріне туыс екені расталғанымен, бұлардың облыстық денсаулық сақтау басқармасы басшысына жақындығы бар жоқ айтылмады. Сондай-ақ осы басқарма жетекшісі Марат Жұманқұлов пен аудан әкімінің де мәселесін облыс әкімі Майшамен қарама. Себебі шенділер ауруханадағы психологиялық ахуалдың ушығуына жол берген. Еске салсақ, бір жеті бұрын Мерке аудандағы емдеу мекемесінің екі дәрігері бірінен кейін бірі ондағы былықты ақтарған. Яғни қауіпті вирустан қорғану құралдары жеткіліксіз деп дабыл қаққан еді. Тіпті Толқынай Ордабаева соның кесірінен өзіне вирус жұқтырдым деген. Олардың дүрлігі бекер болмады, айтылған кемшіліктердің көбі расталған.